шымкенттік тұрғын жалған ақша сатамын деп 5 жарым жылға бас бостандығынан айырылды қылмыскер қаладағы дәмханалардың бірінде 100 долларлық банкноттармен мен 1960 доллары көлеміндегі жалған ақшаны сату кезінде ұсталды аталған факты бойынша қылмыстық қарлық мониторинг агенттігінің шымкент қаласы бойынша департаменті тергеді сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп нәтижесінде сот шымкент тұрғының кінәлі деп танып 5 жыл 6 айға бас бостандығынан айыру жазасын тағайындады да қаржылық мониторинг агенттігі азаматтарды сақтық танытып қолма қол ақшаны мұқият санауға шақырады егер сіз жалған ақша тапсаңыз ең бастысы оны сатуға тырыспаңыз ақшаңызды қайтаруға деген ниет қылмыстық жауаптылыққа әкеп соғуы мүмкін